Сондай-ақ мәжілісте қандастарға бөлінетін квотаның көлемін көбейту мәселесі де көтерілді. Қазақстан халқы ассамблеясынан сайланған депутаттар үкімет басшысына осылай деп сауал жолдады. Себебі кейінгі жылдарда елден көші үрдісі белең алды, ал бөлінетін квота да өзгеріс жоқ. Экономикалық ахуал анағұрлым күрделі болған кездің өзінде квотамен жылына 10 мыңнан 20 мыңға дейін қазақ отбасылар көшіп келетін. Соның арқасында жылына халық саны 40 мыңнан 80 мыңға дейін көбейген. Ал қазір өңірлерге қоныстандыру жұмыстары өзі жөнді жүргізілмей отыр. Тұрғын үй бөлу, жеңілдетілген кредиттер беру, жайылымға егіндік жер учаскелерін тарату, көшкенде беретін қаражатын қарастыру тиісінше дұрыс ойластырылмаған. Қандастарға бөлінетін квотаның көлемін көбейту, бейімдеу мен кіріктіру орталықтарын құру, репатрианттарға мемлекеттік қызметті қазақ тілінде көрсету, жұмыс күші артық өңірлерін адамдарды солтүстіктегі өңірлерге қоныстандыру сияқты мәселелердің шешілу жолдарын қарастыруды атқарылып жатқан атқарылатын шаруадан заңда белгіленген тәртіп бойынша жан-жақты хабардар етуді сұраймыз.